әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. жылдың қазаққа берген тарту таралғысы аз болған жоқ. Саясат пен экономика өзінің сүрлеуімен сырғыды. Мәдениет пен өнер өрісін кеңейтті. Спортымыз бұрын соңды болмаған белесті бағындырып, абыройын асырды. Ел іргесі бүтін, күйлі қуаттымыз. Шүкіршілік. Өткен жылға айтар өкпе жоқ, келер жылдан күтер жақсылық көп. Ресми жаңа жыл өткенді қорытындылап, ілгеріге жоспар жасайтын кезең. Қала әдепкі қарқынынан жаңылған жоқ. Қай саласы да ерекше екпінмен дамып, ілгері жылжыды. Ендеше жадымыз жаңғырсын, сіз бен біз куә болған жылнамамыздағы негізгі оқиғаларды бір шолып өтейік. 2017 жыл еліміздің сыртқы саясаты үшін табысты болды. Қаңтардың бір күні Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне енген кезі басталды. Абыройлы әрі жауапты міндет қазақ еліне оңай келген жоқ. Қазақстан жаһандық саясатта өзін дәлелдеп, алпауыт елдер біздің пікірмен санасу үшін жылдар бойы еңбек етті. Қиын қыстау кезеңдерде маңызды шешімдер қабылдап, әлемнің жетекші мемлекеттерін мойындатты. Нәтижесінде Біріккен Ұлттар Ұйымына мүше 193 елдің 138-і Қазақстанды қолдап, қауіпсіздік кеңестің тұрақты емес мүшелігіне қабылдады. Ел қуатты болмай, бақ тұрақты болмайды. Халықтың әл-ауқатын арттырып, экономикамызды дамытуға арналған шаралар көп. Еліміз бұл жылды Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде қызметін бастады. Бұл асқақ абырой, мәртебелі міндет. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Сыртқы саясаттан бөлек спорттан да жеткен жетістіктеріміз баршылық. Қазақстан ТМД елдері арасында алғашқы болып, бүкіл әлемдік қысқы универсиада ойындарын ұйымдастырды. 5 жылда бір өтетін додаға дүние жүзінің 1500-нан астам спорт саңлағы қатысты. 57 мемлекеттің ішінен Қазақ елі 36 медальді қанжығаға байлап, жалпы командалық есепте 2-ші орынға тұрақтады. Аллаға шүкір, ең біріншіден тәуелсіздігіміздің 26 жылдығы осыны үлкен табыс қой. Тәуелсіз ел болып, ешкімге жалтақтамай өзімізбен өзіміз күніміз көріп дамып, ілгері қадам басып келе жатырмыз. Соның енді осыған қоса кетеміз. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, абыройлы болайық, өсіп өне берейік. Көп ұлтты еліміз ғой. Қаншама көп ұлт қарамастан бәріміз әйтеуір ауыз біршіміз болып, бір елдің өсіп өнуіне жұмыс жасап жатырмыз. Ал жалпы одан кейін спортқа келетін болсақ, өзіміздің боксшыларымыз, спортшыларымыз елімізді қуантып, жан жақтан үлкен жеңістерге қол жеткізіп жатыр. Мысалы, Қанат Исламның елімізде экспоның аясында өткен шарасының өзі қандай жетістік. Қазақ деген құрамамен шықты да, қазақтың жігіттері ойсырата бүкіл әлемнің жігіттерін үшін былайды домалатып құлатып жатыр. Сонда осындай спортта осындай жетістіктер болды. Енді басқасын айта берсем көп қой. 2017 жылы өткен маңызды оқиғалардың ең үлкені әрине халықаралық экспо көрмесі. Әлемдік шараға жаһандық кеңістікте елімізді тағы да танытып, Қазақстанның ұлттық брендін ілгерілетуге мүмкіндік берді. Дүние жүзінің 115 мемлекеті мен 22 халықаралық ұйымы болашақ энергиясы тақырыбында үздік технологияларын паш етті. Ғылым және инженерлік ақыл ойдың жетістіктерін таныстырды. Көрме аясында мыңдаған шара өтіп, әлем елдері 3 ай бойы Қазақтың астанасына көз тікті. Қазақ елінің ордасы айтулы көрмені өткізген әлемдегі 35 қана қаланың қатарына қосылды. Астана 3 ай бойы бүкіл адамзаттың жетістіктерін әйгілі ететін басты алаңға айналады. Тәуелсіз Қазақстанның символы Астана нағыз 21-ші ғасыр қаласы ретінде жаңа қырынан танылатын болады. Ел көшбасшысының сәуірдің 26-шы жұлдызында жариялаған «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты бағдарламалық мақаласы халықтан жаппай қолдау тауып, тәуелсіз Қазақстанның жаһандану дәуіріндегі рухани кеңістігіміздің жаңа бастауы деп бағаланды. Сөз жоқ, мақаланың ұсыны болған ұлттың рухани коды дейтін академиялық ұғым мемлекет басшысының ой санасында әлденеше рет елекке түсіп, таразыға тартылып, сан жылдардан бері сарапталып, пісіп жетіліп, өзінің сын сағатында жарыққа шықты. Осы кезеңдерге дейін елімізде жүзеге асырылған ірі-ірі жобалар мен стратегиялық бағдарламалардың дені саяси, әлеуметтік, экономикалық ендіктерге құрылып, бәрі де рет-ретімен сәтті жүзеге асырылып келді. Ал рухани жаңғыру мақаласы болса, ұлттық идеологияның, халықтың рухани компасының бағытына айналды. Рухани жағынан біз күшті болмай,
ата-бабамыздың дәстүрімізді сақтамай, біз шынменде біз қазақтың елдің өзінің болмысын, өзінің адамгершілігін, өзінің қонақжайлығын, өзінің жаңа кең пейілді екендігін дүниеге танытуымыз керек. Сондықтан бұл бір жағынан болса, екінші жағынан әрбір азамат егер рухани жағынан берік болатын болса, сонда басқа ағымдарға деген сияқты, басқа жақтың мәдениеті сияқты, басқа жақтың саясаты деген сияқты біздің елімізге, жерімізге келмейді деп ойлаймын. Сондықтан мына рухани жаңғыру ол сананың өзгеруіне, парасаттың өзгеруіне, ақылдың қалыптасуына үлкен әсерін тигізеді деп ойлаймын. Араға бір ай салып, маусымның 23-ші күні Астанадағы Тәуелсіздік сарайында Экспо көрмесі аясында елбасы мақаласынан туындайтын тұжырымдамалық идеяларға негізделген дүниежүзі қазақтары қауымдастығының 5-ші құрылтайы өтті. Оған әлемнің 38 елінен қазақ диаспорасының 350 өкілі мен 370 қазақ зиялысы қатысты. Төрткүл дүниеге тарыдай шашылған бар қазақтың басын қосып, ұлттық тұтастықтың ұйытқысына айналған ең үлкен қоғамдық ұйым дүниежүзі қазақтар қауымдастығы мұрындық болған алқалы шарада шет елдердегі қазақ мәдени орталықтарын қаржыландыру, қазақ жастарын Қазақстанға оқуға шақыру, қандастарға басқа да көмек түрлерін көрсету жолдары сынды мәселелер талқыға түсті. Құрылтайда Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев дүниежүзі қазақтары қауымдастығының төрағасы болып қайта сайланды. Тағы да бір елеулі кезең бұл жалпы дүниежүзі қазақтардың кезекті құрылтайы. Бұл құрылтайдың да маңызы ерекше, өйткені біз биыл 18 миллионға жетті халқымыз. 18 миллион біздің межеміз таяу жылдарда 20 миллион еді. Енді Алла жазса 3 жылдан кейін біз 19 миллион болады екенбіз. Қазір мына статистер соны жобалап жатыр. Қазақ халқының да Қазақстандағы пайыздық өлшемі өсті. Бұл да қуанышты жағдай. Елбасы мақаласына орай ұйымдастырылған ауқымды шаралардың бірі Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы 2 жылда бір ұйымдастыратын Ислам және өркениет атты 2-ші республикалық имамдар форумы. Форум барысында дін істері және азаматтық қоғам министрлігімен бірлесе әзірленген 21-ші ғасырдың үздік зияткер имамы және Ханафи мазхабы мен Матуриди сенім мектебі Қазақстандағы исламның дәстүрлі жолы атты Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының алдағы ұстанымына айналған құжаттар таныстырылды. Форумда сонымен қатар ел мұсылмандарының қара шаңырағы, муфтият пен мешіт имамдарының жамағаттың діни қажеттіліктерін өтеу сапасы, қоғамдағы рухани адамгершілік құндылықтарды нығайту жолдары, еліміздегі этнос және конфессия аралық келісім мен тұрақтылықты сақтау бағытында атқарылып жатқан жұмыстар мен алда тұрған жаңа міндеттер мен бастамалар туралы сөз болды. Сол қабылданған құжаттар жалпы еліміздегі өңірлер, аймақтарға имамдар арқалы халыққа жеткізілді. Және де бұл жылы жалпы Астана қаласында 3 жаңа мешіт құрылысы басталды. Алла қаласа мінекей осы алдымыздағы жылы оны аяқтау жоспарлануда. Және де осы жылдың үлкен бір маңызды шарасының бірі ол Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 8-ші құрылтайы өтті. Аталған құрылтайда біз өзіміздің имамдар жаңа бас муфтиімізді, яғни Серікбай қажы сатып алды хазіретімізді сайлап, қазір ол кісі өзінің жұмысына кірісіп кетті. Мінекей осындай айтулы уақиғалар мен біздің осы жылымыз өтті. Бұдан да басқа көптеген шаралар, соның ішінде қайырымдылық шаралары көп болды. Астана қаласында 10 мыңнан астам отбасына біз осы Астана қаласындағы 8 мешіт бірігіп, мынау демеушілерді тарту арқылы қайырымдылықтар жасалды. Биыл өткен ғасырдың басында еркін ел болуға талпынған, сол жолда басын берген қазақ зиялылары құрған үкімет Алаш орданың ғасырлық тойы. Осыған орай елдің түкпір-түкпірінде Алаш идеясы, Алаш мұрасы және Алаш тағылымын насихаттау мақсатында кітаптар, оқу құралдары және басқа да баспа өнімдері шығарылып, Алаш тағылымы және тәуелсіздік мұраттары, азаттық туы желбіреп, азаттыққа жеттік біз, елдік бастауы Алаш рухы және елбасы мұраты, Алаш ардақтылары, Алаштың астанасы, ұлт арқауыт және тағы басқа атаулармен көптеген тарихи тағылымды, әдеби сазды, мәдени патриоттық іс-шаралар түрлі деңгейде, түрлі форматта ұйымдастырылып жатты. Біздің Алаш жұрты Алаш үкіметінің 100 жылдығын атап өттік. Бұл ел жүрегінде, ұрпақ жүрегінде жаңғырып өзінің сәулесін шашатын үлкен біздің өткен тарихымызға терең бойлайтын ұлы қасиеттеріміздің, ұлы құндылықтарымыздың бірі болуға тиісті деп ойлаймын. Сондықтан кешегі бүгінгі біз жемісін көріп жатқан тәуелсіздік ол
20-шы ғасыр басындағы алаш қайраткерлерінің ұлы арманы болатын. Сондықтан бүгін тәуелсіздік алған шақта біз сол алаш қайраткерлерінің, алаш үкіметінің 100 жылдығын арнайы өз жүрегімізбенен ерекше сезімменен жаңаға есімізге алып, ұрпақ боп ұлықтау біздердің парызымыз деп ойлаймын. Биыл Астана үшін ерекше жыл. Себебі 2017 жылдың 6 шілдесінде Қазақстан астанасын Алатау бауырынан Сарыарқа сауырына көшіру туралы тарихи шешімге елдіктің еңсесін тіктеген елордаға 20 жыл толды. Әдеттегідей қаланың әр бұрышында әсем ән әуелеп күй қалықтады. Атаулы күнді мерекелеуге ауыл аймақтан өзге өңірлерден келген ағайында есеп болмады. Осылайша Қазақстан елорда мерекесін ел болып тойлады. Баяғы Асан Қайғы бабамыздан сұраған екен, Қазақтың астанасы қай жерде болады деп. Сол кезде үлкен бір текеметті жай жіберіп киізді, ортасына құты толған қымызды қойып, қымыз толған құтыны қойып, осына киіздің шетін баспай қайсың аласыңдар деп. Шығай салынмағаннан кейін шиырып барып алып, Қазақтың астанасы осында жерде болу керек деп. Осы тәуелсіздігіміздің түндігі деп тапқан, келі шаңырағымыздың кіндігі деп тапқан осы Ақмоланы Ақмола қылып, бүкіл халқымыздың демографиялық құндылығы да бар, қауіпсіздік саласы бар, геосаяси саласы бар, оның үлкен маңызы бар, тек қана Астана ғана емес. Сөйтіп өркендетуге келісім мен бірліктің берекенің аймағы қылып, қаймағы қылған міне елбасымыздың елімен бірге үлкен бір жеңіс. 93 күн бойы жалауы желбіреген Экспо 2017 халықаралық көрмесін әлемнің түкпір-түкпірінен жалпы саны 4 миллионға жуық адам тамашалады. Бар әлемнің назарына аударған әсем қалашыққа күн сайын 40-50 мыңдай адам келіп тұрды. Әрбір алтыншы қонақ шетелдік болды. Көрме аясында Астананың ажарын айшықтай түскен көптеген жаңа нысандар салынды, бір қатары қайта жаңғырды. 2017 жылдың оқиғалары жас мемлекеттің ширек ғасырлық тарихына алтын әріптермен жазылатыны сөзсіз. Ел абыройын асыратын еліміздің бұл жетістіктері Қазақтың маңдайына бұйырған мерейлі мәртебесі.